концерттер болсын, таныстар болсын, бәрі осы қызық жұмыстар болсын, бәрі осы жақта болғаннан кейін осы жаққа Алматыға келуге шешім қабылдадым. Ештеңе ұстап тұрмағаннан кейін. Ата-анаңыз біледі ғой келгеніңізді? Именно қалауымға келгенімді білмейді. Қосылайыққа. Қосылайыққа келгенімді білмейді. Бірақ Алматыда жүргенімді біледі. Бірақ келгенімді қалған қосылайыққа. Ойлаған деп айтқан анам. Өте керемет. Жалпы осыған дейін арақатынасы болды ма сізде? Қалау жақсы екен. Қыз бала болғаннан кейін енді полюбом сөйлесесін. Өзім екі рет серьезный отношениеде болғанмын. Болғанмын? Иә, серьезный отношения просто. Отбасын құрмағансыз ба? Жоқ. Және де көзқарасыңыз жалпы ауылға барып тұруға, ата-енемен тұруға деген көзқарасыңыз қандай? Мен ауылда ата-енемен тұру деген сияқты ондай менде жоқ негізі. Жоқ. Тұрмайсыз ба ауылда? Түлкібаста. Табиғаты керемет. Жоқ, баруға, қонаққа, там полюбому. Жиі барып тұрсаң да болады, полюбому. Ата-ана болғаннан кейін әр адам оны сағынады. Мен де негізі қазір қызығып жүрім, ауыл жаққа барып, кішкене қонақ болып, там қонақ дегенде. Келін қонақ. Жоқ енді. Дұрыс қой, дұрыс. Достармен болса да барып қайтып қыдырып дегенде. Түсінікті, түсінікті. Қысқасы Түркібасқа қонаққа баратын болдыңыздар. Иә, түсінікті. Жалпы салт-дәстүрге сонда көзқарасыңыз кішкене онша емес па? Орамал тағып, сәлем салу деген. Енді айтпаймын мен анау тұрғандай бір алтыда тұру керек деп. Негізі орамал тағу, сәлем салу біз жақта өте қатаң ұсталған тәрбие. Келін болып түскеннен кейін қазақтың қызы болғаннан кейін әрине орамал тағасың, сәлем салу. Тағам дейді. Негізі мен ойлаймын ол қыз бала айта береді. Егер сүйіп, күйіп, жігітті сүйіп тұрса ол жігіттің айтқанын істейді деп ойлаймын. Сонда жігіттің айтқаны орамал тақ деген сөз бола ма? Жоқ, егер де біздің арамызда мен болашақ жарыммен барлығы жақсы болып, бір-біріміз жақсы көріп тұрсақ, ауылға да барады деп ойлаймын. Бізде жарнама Жандос үміткерге ренжіп қалған сияқты мені таңдамағанына деп студиядан шығып кетті. Жарнамадан кейін жобада Айза қалама немесе Сұлтан қалама көреміз.